Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Үйіңізді тышқан басып кетсе, тышқан көп болса, мысықтың керегі жоқ. Пах етіп ұратын қақпанның керегі жоқ. Сізге міндетті түрде керек магазиннен сатып алатын мынандай. Қазір көрсетемін, көрсетемін. Жаңа ғана қойдым, 1 минут болды. 1 минутта төртеуі түсті. 1 минут деппін ғой, түсіп. Бүйтесің да, семіріп кеткен екен мына. Бүйтіп жапсыра саласың, болды. Сосын мынаның басын бүйтесіз да, мына жерінен ұстайсыз да, былайынан айналдырып қоясыз. Бұның аты сіздерге қазір көрсетемін. Құрметті достар, үйлеріңізді тышқан қаптап кетсе, міндетті түрде осыны алыңыз. Қазір сіздерге атын айтам. Бұның аты очкиім қаяқта еді деп тұрсаңыз, шалдар сияқты екен. Хост липушка книжка для мышей. Былайынан көрсетейінші сіздерге. Міне, хост липушка книжка для мышей. Бағасы 180 ақ теңге тұрады екен. 180 ақ теңгеге мынандай алып, бір ұстағанда 4-5-ін ұстап алсаңыз болады. Ендеше сіздер де пайдаланыңыздар, тышқанды ұстаңыздар. Давайте, тіркеліп лайк басыңдар, маған ё-моё.